Баршаға сәлем достар, сіздермен спорт жаңалықтары. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Жәнібек Әлемханұлының енді қай боксшымен кездескісі келетінін мәлімдеді. Орта салмақта WBO белбеуі иегері қазақстандық Жәнібек Әлемханұлы ұлыбританиялық Дензел Бентлиді жеңгеннен кейін енді қай боксшыға қарсы кездескісі келетінін айтты деп жазады. Орта салмақтағы кез келген чемпионмен кездесуге дайынмын. Мен барлық белбеуді біріктіргім келеді, деді Әлемханұлы жекпе-жектен кейін шаршы алаңда. Айта кетейік, отандасымыз бүгін Лас-Вегас қаласында Дензел Бентлиге қарсы кездесуде чемпиондық белбеуін қорғап, төрешілердің шешімі бойынша белбеуін сақтап қалды. Еске салайық, орта салмақта WBA Super және IBF белбеулері Геннадий Головкинге тиісті, ал WBS белбеуі америкалық Джермар Чарлода. Таңғалдырды ма Әлемханұлы ұлыбританиялық қарсыласын туралы? Орта салмақты WBO белбеуі иегері қазақстандық Жәнібек Әлемханұлы британиялық боксшы Дензел Бентли туралы пікір білдірді деп жазады. Қарсыласыңыз таңғалдырды ма? Жоқ, таңғалдырмады, бірақ шаршы алаңда ширақ қимылдайтыны көрініп тұрды. Сіз бірінші рет 12 раунд жұдырықтастыңыз. Бұндай қандай сабақ алдыңыз? Иә, расында, мен бірінші рет 12 раунд жұдырықтастым. Біз бұл кездесуден кейін командамен айқасты көріп, қателікпен жұмыс істейміз. Әлі шындайтын дүниелер бар. Айта кетейік, Әлемханұлы бүгін Лас-Вегаста, ақш қаласында өткен кездесуде 116, 112, 116, 112, 118, 110 есебімен жеңіп бірінші мәрте WBO белбеуі қорғады. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады, ең соңғы контенттер бізде болады. Баршаға сәттілік, баршаға рахмет достар.